Кез келген интернет браузерге кіріп, Corins 3D деп жазып, іздеу батырмасын басамыз. Іздегеннен кейін бірінші шығып тұрған сілтемеге өтеміз. Содан соң Google аккаунтымызды тіркеу арқылы Corins сайтына кіреміз. Сайтқа кірген соң меню батырмасын басамыз. Сол кезде бізде түрлі пәндер шығады. Соның ішінде өзімізге қажеттісі геометрия пәнін таңдаймыз. Геометрия бөлігіне кіргеннен кейін геометриядағы стриметрия бөлігінің түрлі көпжақтары 3D форматтар шығатын болады. Тақырып функционалдық сауатты арттыру болғандықтан, стриометриядағы көпжақтардың шынайы өмірде қай жерде кездесетіні жайлы 3D көріністер бар. Соларға қысқаша шолу жасайық.